Ассаламалейкум қымбатлы достар, ассаламалейкум қымбатлы күлкі шайдалары. Қымбатлы уақытыңыз бөліп, келіп отырсам бізет қымбатып кеткен жаңа жыл байрамы алдында жастар орайына стендап таңлауына қош келіпсіздер. Демек, 2020 жыл өз жұмағына жету алдында, Құда қаласа санаулы күндерден кейін 2021 жаңа жыл кіріп келеді. Демек, әмені байраммен құттықтаймыз, кейбіреулерді қошлаймыз, стендап шоуды бастаймыз онда. Қонақ жастар таңлауын шөркілместірген Өзбекстан Республикасы Жастар істер агентлігі Нөкіс қалалық бөлімі. Ханде АТВ телеканалымен біргелікте шөркілместіріп отыр. Бүгінгі таңлаудың мақсеті хаммеміз білеміз ғой, не? Хаммеміз білеміз. Бүгінгі таңлаудың мақсеті байрам алдында бір халыққа бір жақсы кейпият інәм ету, ханде бос уақытларын жастардың бір кеулі өткізу. Қала білсе жастарды отан сүйушілік рухында тәрбиелау, ана отанға болған мұхаббатын және де бекемлеу дейді. Демек, бүгінгі стендапқа қатынасушылар әзірше сыр болып тұрады. Жаңа кіріп кеткен уақытта көрген болсаңыз керек, бірлей армын. Сахнаға шығып жүрген жігіттер. Ал бүгінгі таңлауды бақылап барушы төрешілер құрамымен таныстырып өтеміз. Өзбекстан Республикасы Жастар істері агентлігі Қарақалпақстан Республикасы басқарма басшылығы орынбасары Абдыкаликов Икрам. Бақақа шоу театр актері Құтлымұратов Бақадыр. 2005 жылға Өзбекстан чемпионы Жайқын КВН командасы ветеран ағзасы Шыразов Анвар. Демек, бүгінгі таңлау қатты әділ болатын белгілі отыр. Себебі есап санақ бөлімінде Жастар істер агентлігі Нөкіс қалалық бөлім бастығының личный өзі отырыпты. Мояден Қуанышбай. Есап санақ бөлімінде. Демек, жаңа сыртта шек тасланды, сол шек бойынша бірінші болып ортаға Нөкіс қаласынан Науайы мемлекеттік кәншілік институты Нөкіс филиалы студенті Байжанов Нұрсұлтан, Нөкіс қаласы. Рахмат. Ассаламалейкум бәршеге. Кіріп келе жатырған жаңа жыл бәршемізге құтлы болсын. Жаңа жыл дегеннен дәру есімізге Аяз ата түседі. Ішіңізде Аяз атаға сенетілер бар ма? Демек, үміт бар екен, еле. Адамлар Аяз атаға сенбей басылағанның себебінен мен Аяз аталарды депутатларға ұқсатып басыладым да. Аяз аталар жаңа жыл байрамында елканың қасында суретке түсесіз. Бірақ сенбейсіз Аяз атаға. Депутатларға да сондай да. Және бір ұқсайтын тәрепі, Аяз аталар тек жаңа жыл байрамында пайда болып, қалған жыл давамында демалады. Депутатларымыз ондай да. Сайлаудың кезінде пайда болады. Аяз аталар жаңа жылда сауалар тарқатады. Депутатларымыз ондай. Сайлаудың кезінде сауалар тарқатып, оның ақмай алып көрген жарсы. Енді ұқсата берсең, көп аз айта берсем, мерде мен жеке концертін басыланып кетейін деп тұр. Содан басқаша, басқа жақларынан ұқсат тәрепілерін айтып өтейін. Негізі нағыз жаңа жыл кеше карантиннің кезінде болды. Адамлар маск тақты. Баяғыда жаңа жылдарда тағатын едік маскын. Базар деген бұған жыған болды. Әмі үйіне азық ауқат тасыды. Жаңа жыл байрамына азық ауқат таситындай. Антисептик пайдаланды дегендей жаңа. Енді негізінде Аяз атаны біздердің ата-анамыз ойлап тапқан ғой. Тақмақты өзлері ядылаттырады, сауғаны өзлері сатып алады, Аяз атаға бергіздіреді да, сауғаны. Соның үшін Аяз атаға хат жазар уақытта жақсылап ойласып, ата-анамызбен ойласып жазайық. Енді сөзімнің соңында телевизордан шығып атқанымнан пайдаланып, өзімнің шаңырақ ағзаларыма
сәлем жолағым келіп отырып еді. Енді үйде телевизор жоқ, көре алмайтын шаруалар. Рахмет баршаңызға. Байжанов Нұрсұлтан Нөкіс қаласы Каншілік институтынан дейді. Демек, екінші болып өз өнеріменен ортаға шығуға таяр тұрған Берунер районы. Бірақ енді қазір Нөкісте студент екен. Қарақалпақ мемлекеттік университеті студенті Берунер районынан. Кәрімбаев Муса. Мархамат. Ассалаумағалейкум баршаға. Мен сол Берунер районынан Кәрімбаев Муса, студент. Білесіз бе, мен 100 жыл жасай жақпан. Ал мен азыр 20 жыл жасап болдым, енді бір бар жоқ 80 жыл қалды. Бір оп десек. Ал айырмалар биіктіктен қорқады. Мен болса кеңліктен қорқамын. Енді азырғы уақытлар өсиет-тұғын талап істеп бастадым. Торник тартынып отырмын. Кеше бір кітап оқып отырсам, кітапта әмме нақыллар, қосықлар жазылған, әмме нәрсе хақында қосықлар жазылған шығар деп ойлап отырсам, ол словарь кітап екен. Кейін кеше түнде компьютер ойнадым. Өлтіріп кетті. Хайран қалдым. Себебі мен футбол ойнап отыр едім. Комнатный температура қандай болудың ахаметі жоқ. Ол бәрібір комнатный температура болып қала береді. Бүгін үйден шығып кеттім. Күліп алдың бірмет. Бүгін үйден шығып кеттім, сөйтіп көшеде милиция ұстап алды. Сөйтіп, аға маскам бар ғой десем, маскаң бар екен көріп тұрпан, көшеде іштан жүруге болмайды ғой дейді ғой. Мен көп затты жаман көремен да, жаман көретін заты болады ғой әммен. Мен көп затты жаман көремен, біріншісі сол мен кішкене бала деп шақырғалан жаман көремен да мен. Ана қойсам кішкене бала, мына қойсам кішкене бала. Аптузда отырсам не қыл дейді? Мына кішкене баланы тұрғызып жіберіп орнына отырайық па дейді. Көшеде жүрсаң мына кішкене баланы жұмсап алайық па дейді. Университетке барсаң мына кішкене бала университетте не жүріп дейді. Оқимын сол дедім. Тоқта дедім. Мен кішкене бала емеспін дедім. Мен бір үйдің үлкен баласымын дедім. Ер жігіт болдым мен дедім. Сенбесең көрсетейін ба дедім. Паспортымды дедім. Ал кейін мына телеграмда бар оны жазып ем, барып ем, көріп ем деп қысқартып жазатыларды жаман көремен. Кейін мына сөздердің өзінен толық айтпайтыларды жаман көремен. Автобусқа шықсаңыз, шопыраға арқаңызды ашып бересіз ба дейді. Арқа есігіңізді деуге болады ғой, дұрыс па? Соны толық айту. Базарға барсаң, нан қыздар бақырып тұрады. Біреу айтады, келің менікі ыссы дейді. Біреу айтады, келің менікі сүтлі дейді. Біреу айтады, келің менікі боп-бос дейді. Біреу не дейді? Есемесен ұстап көріңді қой дедім. Жақында бір факт естіп қалдым. Америкалық хатылар байларына I love you деп тұрып, бір бала туып береді екен. Ал орыстар болса, я тебя люблю деп тұрып, екі бала туып береді екен. Ал біздерде болса, тыныш жат, арақ жат, шаршап тұппан, жақпай тұр деп 5-6 бала туып береді екен. Мен осы жыл июл айында коронавирус болдым. Июл айында бір коронавирус болдым. Мен жораң жақында коронавирус болды. Ал мен сол коронавирустың абырой бар уақытта ауырып үлгеріп қалғанымнан бақытлымын. Мен соны білемен, пандемия карантиннің ақырына шейін давам етеді. 2020 жыл тышқан жылы болды ғой, әмме тышқанға ұқсап үйінде болды. Енді 2021 жыл мал жылы екен. Енді кейінгі жылы әмме мал болады ғой. Егер мен самопаларақ істеп шығатынын біліп қойса, милиция ұстап кетсе, кейін мен бағушысын жоғатқалық пенсиясын аламын беген. Не алдымызда жаңа жыл келатыр. Сол жаңа жыл Аяз атаға хат жаздым мен. Соны оқып беремін сіздерге. Құрметлі Аяз ата, сен расында да барсам ба? Мамам сені бар дейді. Ал жүретін қызым болса мен үстімнен күледі. Егер сен расында да болсаң, менің төмендегі тілектерімді емелге асырып бер. Біріншісі, ендігі жылдан бастап ешкім мені кішкене бала деп шақырмауын қалеймін. Ал көпшіліктің қасында телеграмда отырғанда голосовой сообщение кемеуін қалеймін. Ана МЧС-тің сообщение жіберіп отыратын адамлары кейінгі жыл сокращение болып кетуін қалеймін. Ал ақырғы сіз жюрилер жақсы бал қойып, үйге телевизор апаруды қалеймін. Рахмет етіп барыңызшы. Келесі өзінің өнерімен тағайындалып тұрған Нөкіс районынан, яғни бұл студент, Өзбекстан мемлекеттік мәдениет һәм көркем өнер институты Нөкіс қаласы филиалы студенті. Нөкіс районынан Бабаниязов Әділбек. Мархамат. Әуелен бар, ассалаумағалейкум. Менің атым Әділ. Бүгін жюрилер де Әділ. Әділ дегенге әділдік министрлігі деген бар.
мына мақсаттық министрлігі деген бар ма? Жоқ. Мына мақсаттық министрлігі дегенде әділдік министрлігі деген бар. Алдына мақсат қояды, просто мақсат артап қоя береді да. Сосын кім жора телефонға жүріп қойса? Мешайт беріп жатсаң да сен деп мен телевизордан айырылып қалайын деп отқан. Сен телефон шықламай отқаныңда мен телевизор алатын ойым да. Қара, телевизор аламан, сөйтіп үйге барып қояман. Үйдің алдында емізулі баласы бар, әйел бар. Үйге келіп отырады әрдайым. Жаңа телевизорды көріп отырады. Сөйтіп телевизор көріп отырып, жаңағы емізулі баласын ұмытып кетеді. Одан кейін бай келеді, жаңа ұрсады, түгілседі, қырылсады, ажырасады. Кім қой, телефон шылап отыра берсің. Зор зат істеп отырсың. Телефон шылап отыра бер. Мына әділдік министрлігіне бір нем бар да, идея ұсынысым бар да. Не еді жастыларға әзір кем тәмелленген, жұмыссыз, жас шаңырақларға бір устройкаға жұмысқа кіргізіп қою керек. Енді бұдан не пайда деп жатқан шығарсыз. Біріншіден үйлі болады. Екіншіден жұмыслы болады. Үшіншіден маған идея болады. Айтамын ғой, кеше мына идеяны мен айттым деп. Сөйтіп айтып жүремін ғой мақтан. Сосын мына біздері пайтақтымызда ең үлкен имарат бұл Ташкент гостиница еді. Қазір Нөкіс Сити. Көрдіңіз бе? Нөкіс Ташкенттен де көтеріліп барады ғой әзір, не? Сосын мына кеше бір қыз кеткенге қыз кетті деп жатыр. Сол қыз кеткенде қызды Сона қыз кеткенде қызды бір батыр бала құтқарып қалды дейді. Растанам жаңағы балаңа батыр екен да. Соның бір тарихын айтып берейін сіздерге, не? Батыр жолда келатыр, бір қыз шөгіп жатыр. Батыр балып құтқарып жатыр оны. Сөйтіп екеуі достасып жатыр. Мына қыз кеткенді достық деп өзгерткеніміз жақсы болды негізіне. Болмаса елге шейін қызға кете береді оны. Қыз кеткенді достық құтқарып қалды ғой әзір, не? Сөйтіп мына кішкентай уақытымызда енді әммеңіз білесің, Хиндстанның киносы бар ғана, қайсы еді? Оғырламаған келін деген. Оғырламаған келінде жаңа шақыртқан барады Пужаға. Пужа, мен сені жақсы көремін дейді. Сол уақытта аяқтан әкесі, шешесі бәрі шығып жаңа бишараның далын-талынша бұрады ғой. Аузы мұның қаңғып кетеді. Сол уақытта біздің Қарекеңнің балалары болғанда деймін да. Қарекеңнің балалары болғанда оманнан ол ситуациядан масқара шығып кетеді оны. Барады, Пужа, мен сені жақсы көремін дейді. Мен сені сүйемін дейді. Бір уақытта ажаға шығады, папасы шығады, бәрі шығады. Еле сен біздердің қарындас сүйесің бе? Сен еле біздің қыз жақсы көресің бе дейді. Сол уақытта, мен сіздің қарындасыңызды, сіздің қызыңызды сыйлаймын, құрмет етемін. Ол бізде бір класста оқимыз ғой дейді. Сол уақытта Пужа бақырады аяқтан. Әділ, мен сізді жақсы көремін, мені жақсы көретініңіз папама айтың, мені сүйетініңізді ажағама айтың дейді. Сол уақытта мына еркектердің сыры, енді ашып қоямын ғой. Еркектердің сыры, мен сені жақсы көремін дедім, сүйемен дедім, аламан деген жоқпан ғой деп шығып кетеді оны біздің Қарекеңнің балаларына. Сондай ситуациядан шығып кетеді. Мен ситуациядан шығып кетіп бір кішкентай уақытымда айтып берейін. Кішкентай уақытымда жүреді оны кір мал болып. Жүре береді оны үсті басымыз кір. Бір күні мама мен тәуіпке апарды. Сөйтіп тәуіпке апарып, мына бала бір қарап берің мына баланы деп. Жаңа тәуіп бір шөп берді бір. Простой шөп ау бір. Далада өсетін. Сөйтіп шөп беріп, мына шөпке баланы шомылдыр. Тәуір болып кетеді деді. Ана тәуіп айталған жоқ қой мама, мына баланы шомылдырып тұр арасында, үсті басы кір деп айталған жоқ қой жаңа тәуіп. Бір шөппенен бір алдастырып жіберді да енді. Енді міне жаңа жыл кіріп келатыр. Жаңа жыл әмме жер безеліп, қатырып безеп жатыр, мощный қылып, не? Сосын мына жаңа кетіп баратсам жаңа далада деген барлық жер жайнап жатыр да. Көзің жайнайды. Мен де түнде жүргім келеді, күндіз емес, не? Қара түнде жүргім келе береді. Сөйтіп, соған бір не қаманда үйбетте неге свет өшіп қала береді десем, лампышканың бәрін тергілерге қысып қойған екен ғой мына жақта. Бәрі лампышка далада тұрды. Енді болады сонда да мощный шырайланып жатыр, сұлуланып жатыр. Зор, просто жаңа жыл болмайды деп жатыр. Енді алдыңа ауғада келіп қойды, соны жемейсең деген гәп қой енді бұл. Сонымен менің стендапым өз жұмағына жетті. 2021 жылы 2021 мың тілегіңіз орындалсын, 21 адамға тарқатың осыны. Devam edemiz. Енді 4-ші өзінің өнерімен тайыланып тұрған Қожаниязов Қылышбек, Нөкіс қаласынан. Ойбой. Мына сахнан жарып кеткен ғой мыналар. Енді де ақыры болып шықпадым. Ойға түсіп кететін жерім ғой.
Аваламар ассалаумағалейкум жөрелер, құрметлі тамаша көйлер, артта отырған красавчик, ассалаумағалейкум. Красавчик жігітлерге сәлем. Мен енді не айта жақпан, маска тағып шықтым ғой. Мына затты әмме білетін шығарым. Әзір күнде өміріміздің мазмұнына айланып кетті. Біреулер қосық даярлап жатыр, біреулер тағы бір зат. Өміріміздің мазмұнына айланып кетті. Мына затсыз жүре алмаймыз. Бұрын көшеде паспорт, права сұраса, аз мынаны сұрайды. Үйде қатынды я телефонды ұмытып кетсең, бірақ мынаны ұмытпайсың. Енді мен не айта жақпан енді, не айта жақпан мына. Үйленгендер бар ма? Бір қолын көтеріп қойсын да, үйленгендер бар ма? Қатыныңыздан қорқасыз ба? Расын айтыңдар, қорқасыз ба? Негізі мына жасыларға айран қалсаң, баяғы жасылар папан киятыр деген кезде біздер деген кіретін тесік шығатын есік қаппай қалатын қой. Папан киятыр деген кезде әзір қорқпайды жасылар. Папаңның папасы атан киятыр десе қорқпайды. Әзірге жасылар шешен киятыр десе қорқады. Шешен киятыр деген кезде біздер hem қорқып кетеміз ғой. Мен негізі қатыннан қорқады деп ойлап қойман. Мен қатыннан қорқпаймын ұлыма. Маған есет қылмайды ғой. Маған есет қылмайды, мен қатыннан қорқады деп ойлап қойман. Маған не қыла алады мен? Үйлерді сыпырып, тазалап, қазан табақ жуып, бала қарап, қарашайын демлеп қойсам, мен не деп қорқады? Не дей жақпан мен? Не дей жақ едім ай? Сөйтіп, мен бір мәнілі зат айта жақпан. Маңға мен әр зат айтып, лапылдап деп, ойнауға келген жоқ па арасы? Мен серьезно тема айтуға кеп тұқпан, Бір күні, бір 2 жас тұрмыс құрыпты. 2 жас тұрмыс құрып, арадан 2 ай өтіп, арасына суықшылық түсіп, айырылып атыр екен да. Сонда қыздың анасына бала жақпайды, баланың анасына қыз жақпайды. Бір күні 2 ана Мақсымның алдына барыпты. Мақсым аға деп барса, Мақсым айтыпты. Бір қойды сойып, садақа қылың. Құйрық майын маған әкеп берің деді. Сонда жаңағы 2 ана бір қойды сойып, садақа қылып, құйрық майын Мақсымның алдына апарған ғой. Сөйт, құйрық майын Мақсымның алдына апарса, құйрық майын Мақсым 2-ке бөліп, жаңа 2 анаға ұстатқан ғой. Қолыңызбен қысың деген да. Қолымен қысып тұрып, жаңа балаң анасы айтқан ғой. Арадан 10-15 минут уақыт өтіп, Мақсым аға мына қысып тұра берейік па десе, Мақсым айтады дейді. Сөйтіп қысып жүрсеңіз, жасылар бақытлы болады. Хау, мына атыбы түсіріп атыр дей ма? Бұған шығатынын білмей қалдым стендапқа негізі мен. Шашымды алдырып тастаймын, жағым негізі красавчик балама. Мен красавчик екенім негізі ешкім білмейді. Мен красавчикпен негізі. Қызлар білмейді негізіне. Мен негізі красавчикпен неге десең, мамам біледі оны. Мамам айтады маған, өзім сұлу балам деп не? Негізі қызлар білмейді. Біздің папамам сұлу болған. Папама да мамасы айтқан сұлу балам деді. Рахмет, сіздермен болған Қылышбек Қожаниясов. Сипаттеніп Алпамыс. Нүкіс қаласы 48-ші санлы орта мектеп. Мархамат. Ассалаумағалейкум. Өмірбек ағамның айтқанда қосыламан да, себебі ол мен атын дұрыс айтты. Мен енді 7-ші класс бала деп, төмен ұра бермей қойын, ақыл жаста емес, баста бол бәрібір. Мен сізге өмір хақында айтып берейін. Енді яқшы бәрібір енді өмір хақында көп нәрсе білмеймін, мектеп хақында айтып берейін. Расында бұл мектеп өмірге жүдә ұқсайды. Мектепте де әркімнің өзінің партасы болғандай, өмірде де әркімнің өзінің орны бар. Мәселен, біреулер артта отырады, біреулер алдыда отырады. Мәселен, біреулер міне мешітті тікейіп тұрады. Бізде үлкен адам мектепте тайланбай барсақ, бізге 2 қой жібереді. Өмірде де сондай 2 ойлы болып жүре бересің. Үлкен адамларға звонок келсе, олар телефонды алып сөйлеседі. Ал мектепте звонок болса, достарымен артқа қарап сөйлесіп басып кетеді. Мектепте қоңырау болса, сразу әмме журналды ашып, өзін журналдан іздейді. Ал өмірде болса, адамлар өзігін аңлау үшін тынбай ізденеді.
мына үлкен адамдарға жұмыстарында енді жиналыстар болып тұрады. Сол жиналыстарда алдында отырған ағалар серьезно болып тыңдап отырады. Тап сол мектептегі алдында отыратын оқушылар да тап мұғалімнің әммен сөзін деп әммесін түсініп отырғандай серьезно болып мұғалімнің гәпіне қосылып отырады. Сол бірінші қатарда отырадылар деймен да мұғалімге қатты екеуі тілі бір болады да. Себебі бір зат болса сразу болып жеткізіп бара береді. Өмірде де тап сондай, енді айта бермей қоймын, өздері біліп отырды ғой. Егер біздер тайланбай барсақ, ертең тайланып келейін, ертең айтып берейін деп сұраймыз. Ал өмірде болса, ертең бастайман, ертең істеймен, бірінші күннен бастайман деп ойлап жүре берсең. Өмірде қолынан келсе, адамдарға жәрдем беру керек. Біздер мектепте де құры жүрмейміз, достарымызға жәрдем беріп жүреміз. Мәселен, контрольныйдың уақытында біздер достарымызға жәрдем береміз. Біздерге де аңсат емес, бір сауап болсын деп жәрдем береміз. Бақалар, мектептегі бақалар бұл еш нәрсені шешпейді. Әммен нәрседе бақа пулмен есапланбайды. Мәселен, біздердің мектепте, мынау 5-ке оқитын бала екен ғой деп еш нәрсе бермейді, бесплатный. Біздерге мұғаліміміз айтады да, мен әммен нәрсені білемен, менен еш нәрсе жасырмақ қойын дейді. Ал өмірде болса, біздер неяқтан еш нәрсе жасыра алмаймыз. Ол әммен нәрсені көрді дейді. Соң үшін мектепте әмменің жақсы көретін сабағы бұл әмме біледі, ден тәрбие һәм музыка ғой соғылады. Соң үшін адамдар өмірде тойлап, ойнап күлгенде ұнатады. Өмірде де сондай ұмытып қала бересің ғой енді. Неге тапсырманы ұмытып қалғандай ол? Мына өмірде әмме біздерге мұғалімдеріміз айтады да, бақылау жұмыстары болып қалса, әмме кітапхананы жинап тастасаң, 2 бетіңізді алың дейді. Өмірде де сондай 2 бетің болмаса, әркімге басын сұғып жүресің. Соның үшін әмме өзің жүгін өз арқалау керек. Мәселен, мен папкамнан арқалап жүремен әмме жерде. Өмірде бар ғой, деп үйленгеннен кейін әмме нәрсе сенің мойныңа түседі деп папам айтып кетті да. Мәселен, бізден мектепте болса 1-ші класстан 5-ші классқа дейін үйге тапсырмаларына ата-анамыз жәрдем береді, 5-ші класстан кейін мен өзің тайлап жүре берсең. Ұмыт қалайын деп қарай жүресің. Көп күл жіберіп атысты, соң албырақ болатын. Қайтарсынам телевизия беріп жүрмек қой, үйін толмай қалармын. Енді мен жұмағымды бір... Әммеміз ұсы... Дықатымды... Мен ұсы жұмағымды бір зарубежнес... Заманауи бір рәуиетпенен тамамласам. Бір үйде... Бір үйде тек бір телевизор бопты. Һәм әкесі мен футбол көремен, баласы алмен онлайн сабақтайман деп екеуі телевизор көруге таласып қала берді екен. Олар сол мәселені шешу үшін стендап көрсетуіне қатынасыпты. Диққатларыңыз үшін рахмет. Сіздермен Сипатдинов Алпамыс Нөкіс қаласы 48-ші мектеп 7-ші класс бала. Рахмет. Және шапалақ қошеметі. Бүгінгі стендапқа Нөкіс қаласына арнап уәлаяттан келіп қатынасып жатқан қуаныш жүдә бір ажайып шөкірместірілген. Рахмет. Демек, Науайы уәлаятынан келіп қатынасып отырған студент екен Ажинияз атындағы Нөкіс мемлекеттік педагогика институты студенті Хошанов Алишер. Мархамат. Мейман Науайлы.
Endi bu yorishdan keyin men nima deyishni ham bilmay qoldim to'g'risi orqada hayajondaman. Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar? Rahmat. Xo'p, bugun sizlarga aytib beradigan hikoyam desam bo'ladi. Bir o'zimning radnoy yaqin qarindosh singlim haqida bo'ladi. U singlimga bittagina izoh bilan ta'rif beraman-da. Dunyoda kim ko'hli? Do'mboq ko'hli. Endi tasavvur qilaveringizlar, Halima xonim, shukrlar so'raylar. Xullas bir kun singlim kanukul vaqti keldi. Aka, menda muammo bor. Qanaqa muammo singlim? Erga tegishim kerak. Nechiga kirding? 23 ga. Ha, o'z vaqti kelib qopti. Endi nima qilaman shu holatimda kim oladi? Zo'r usuli bor singlim dedim. Yaqinda qizlar ham iloji bo'lsa tekin maslahat yozib olishlaring mumkin. Zo'r usul bor dedim. Senga ishlov beramiz dedim. Qanaqa ishlov? Bakalishga qilib qo'ygan dedim. Men yaqinda ko'rdim, labda bodeks qilishning zo'r usuli bor ekan dedim. Bakalishga qilib qo'ygan olasan, labingga qo'yib chuqur tortib qo'yaverasan, poq qaytib ishib qoladi dedim. Qarabsanki bodeks. Endi singlimiz keldilar, bakalishga qilib oldik. Endi unga kamida bir 5 ta bakalishga qilib qo'yib kerak-da. Tortaman desa yutib yoradi, aniq lekin. Endi nima qildim men ham? Tomatni bankani oldim. Og'ziga qo'yib tort singlim dedim. Tort. 2 marta tortgan boyag'i banka sinib ketdi, chirpib. Endi aka dedi, bo'ldi, mazam bo'lmayapti. Yur dedim, doktorga olib boraman dedim. Doktorga bordik. Doktor aka dedi, mazasi bo'lmayapti dedi. Nega deydi? Savolni qarang, nega? Bilganimizda olib kelmasdik. Ha, nima iste'mol qildingiz ertalab? Boyagi singlim aytadi, hech narsa, ishtaham o'zi yo'q edi deydi. Xo'p, unday bo'lsa nima yedingiz? Aytingizki, men ham qarab, doktor bunga ishonmang dedim. Ishtahasi yo'q qiz dedim, ertalab qo'y yog'iga, qo'y go'shtiga bo'lgan oshdan bir tovoq yedi, shuning uchun keldi dedim. Keyin oshqozoniga sal zo'rlik bo'pti, mayli dedi. Hay doktor dedim, mana shu qizni ozishiga yordam bering, iltimos nimadir yozib bering. Hozir dedim, doktor ham bir narsani olib tap yozib tashadi. Keyin ko'chada kelyapmiz, qarasak yozibdi. 2 ta suxari bilan kefir iste'mol qilasiz. Uyga keldik, obed vaqtida ovqat suzilgan suxari bilan kefir olib keldik. Ikkimiz ham qattiq o'ylanib qoldik-da. Biz doktordan biz ahmoqlar so'ramaganmiz. U suxarini ovqatdan oldin iste'mol qilish kerakmidi? Ovqatdan keyin iste'mol qilish kerakmidi? O'shan so'ramabmiz. Keyin mayli endi doktor aytgani shifo bo'ladi dedikdan keyin ovqatdan oldin ham iste'mol qilyapti u suxarini, ovqatdan keyin ham singlim iste'mol qilyapti. Hozir ham lom bilama dom bilama bo'lib yuribdi. Rahmat. Keyin singlim aytdi, aka bu ham bo'lmadi dedi. Men bo'ldi endi dugonlar maslahat berdi, folga boraman dedi. Folga ishonma singlim desam, aka folsiz ham yurmash kerak dedi. Mayli bilganingni qil dedim. Endi oilaviy sharoit tufayli men Rossiyaga ketdim. Rossiyaga bordim. O'ris xazaykanikida ishladim. Xazayka aytdi ruschalab, "Mana u suv qaynasa" dedi, menga xabar qilib yubordi-da, gazga choy qo'ydi. Xo'p deb kirib ketdilar. Bir 3-4 minutdan suv qaynadi. Endi borib aytaman desam, ruschani bilmayman-da. Nima shu ishtaqladi, "Xazayka" dedim. "Da" dedi. "Voda biq Xazaykalar, hay. Keyin 4 yildan keyin qaytib keldim. Boya singilcham ko'rsam 5 ta farzandi bor. 5 ta. Dedim, singlim bu nima hol? Qanaqasiga desam, shu voqealar aytib berdi. Keyin o'sha voqealardan ilhomlanib bir she'r yozishga nima deydi, to'g'ri keldi desak ham bo'ladi. Bu dunyoda har inson o'z rizqini yeydilar. Folga ishonma, ammo folsiz yurma deydilar. Bir folbinning yoniga kelibdi bir janona. Ichidagi dardlarini aytibdi pinhona. Aytib bering qismatim, meni nelar kutyapti, nega erga tegmasdan yoshim o'tib ketyapti. Turmushga chiqsam deyman, sochimga qo'nmay qirov, yoki baxt yo'llarimni boylab qo'yganmi birov. Folbin ayol qo'liga olib uning qo'llarin turli duolar o'qib ochibdi baxt yo'llarin. Bo'ldi endi ketaver, sen ham turmush qurasan, va'da beraman senga 5 ta farzand ko'rasan. Bu gaplardan janona xursand bo'lib ketibdi. Suyunganicha folbinga 100 ming hadya etibdi. Kunlar o'tib oyma-oy, yillar o'tib galma-gal, yana folbin oldiga qaytib kelibdi o'sha go'zal. Bir paytlar siz menga zo'r va'da bergandingiz, turmushga chiqib 5 farzand ko'rasan degandingiz. Ha, shunday degan edim. Meni ko'nglim xotirjam. Nima bo'ldi, aylanay, tug'madingmi hali ham? Ayyo, 5 ta farzand tug'dim, 5 bolaga egaman. Ammo ayting opajon, qachon erga tegaman degan ekan. Sog' bo'lasizlar. Rahmat kattagon. Rahmat, salomat bo'lasiz. Endi 8-chi bo'lib o'rtaga o'zining o'rnimen Netbayev Davletyar Nukus qalasidan. Marhamat. Avvalan barchaga assalomu alaykum. Men o'zimni tanishtirib o'tsam, жаңа maqsad aytganday Netbayev Davletyar. Usulca pandemiyaning vaqtida menimcha maktabdagi o'tayotgan saboqlarim o'zgarib ketgan shirar. Masalan, pandemiyadan oldin maktabdagi saboqlar bulay bo'lgan edi-da. Davletyar,
ана кітабың жыртпа, Дәулетшар неге сабақ тайлап келмедің, Дәулетшар Айгүлдің шашынан тартпа дейтін болса, енді пандемия уақытынан кейін былай өзгерген шығар меніңше. Дәулетшар ана масканы тағып отыр, Дәулетшар неге маскаңды қайырасаң, Дәулетшар Айгүлдің маскасынан тартпа деп өзгерген шығар енді. Осы міне тамашагерлердің арасында ажағасы барлар бар ма? Бір қолын көтерсінші, ажағасы барлар бар ма? Ажағасы барлар. Осы негізі ажағасы барлар қатты қиын ғой, негізіне қатты қиын ғой. Мына мысалы менің ажағам бар да негізіне. Менің ажағам бар. Мына үстімдегі жакет, мына көйлек, шалбар, басқа киімдегі ешкім ажағандікі ғой. Енді құдай қаласа жақын арада енді ажағамды үйлендіріп жатыр, енді ажырасып кетпесе деп қорқып отпай енді тек. Осы енді үйлендіру деп жатыр ғой енді. Мына негізі өзбекшеде сауышылар дейді, қарақалпақшада жаушылар дейді. Қыздың үйіне барады ғой күйеу бала тарап. Үй бетіне барғанда айтады ғой. Мына сіздің қызыңызды біз келініміз емес, қыз деп көреміз. Олмай жұмсамаймыз, қолын мұздай суға ордырмаймыз деп айтады. Негізі соң бәрі өтірік ал. Құдайлың айтайын, бәрі өтірік соң не. Ау жаңа бишара қыз дегенде үйіне апарып робот қылады ғой. Робот тамшы алмайды ғой, ол жаққа робот тамшы алмайды. Таңғы 6-тан бастап урлар уже режимге қойып алған жаңағылар. Таңғы 6-тан бастап 12-ге шейін мама жұмсайды, қайненесі. 12-ден 5-ге шейін беке жұмсайды. 5-тен бастап 9-ға шейін қайната жұмсайды. Жа келін бишара азет пәмесін болдым-ау, қойдым-ау деген уақытта кеп енді бір демалып отырса күйеуі келеді ғой. Сөйтіп жа күйеуі келгеннен кейін енді оғанам жа сай-пай дегенде сөйтіп жа мен ендігі айтатын демам жа қарекеңде ең көп пайдаланатын сөз, ең бір хамме сөзге икемдесіп кете беретін сөз, ана нені неғып жібер деген сөз екен ал. Мысалы біздің үйде ең кішкентай баламанда мен негізі ана халқымыз рас айтқан үйдің кішісі болғанша орыстың күшігі бол, орыстың күшігін жақсылап бағады деген не. Мен үйдің ең кішкентайыманда жа бір күні ажағам жұмсады. Дәулет барып ана неғып жібер деді маған. Бараман жаңа іздеймен не зат не қылу керек өз. Бір заттар жинастырып әйтеуір көремен, бір заттар істеп көремен. Ажағам айтады, елестемеген соң ғой істесе бар ананы дейді. Мен бараман қайттан бір заттар тапырлап, тұпырлап, бір заттар істеп қайтаман. Қайттан жағам алдына барсам, екі шапалақ берді. Содан кейін барып түсіндім ғой, анерде көпшікті барып, анеге қою керек екеніне. Сөйтіп бір күн жаңа Жорамен айлам жүрсек, Жорам айтады, Дәулет, Жора, ана қыз көрдің ба деді. Ауа деді. Сол ана қыз неғып жіберу керек еді дейді. Жора қойса ұят деп отман. Жора, сен түсінбедің, ана неғып жіберу керек еді дейді. Жора, сен басын істемей ма? Қоя қойса дедім. Жора, сен наконец-то түсінбедің деді. Ана кішкентай қыз көрдің ба деді. Ауа дедім. Соны жолдан өткер жіберу керек, өте алмай тұрыпты деп айтады да маған. Рахмет, сізде менен 5 минут болғанда ма? 3, 4, 3, неше минут? 3 жарым. Басын тағы болайық. Сол құлас сондай уақыт болғанда сіздермен бір оған нетпайды болды. Рахмет. Күллеріңіз көбейлеп өтсін. Рахмет. Саламат боласыз. Енді қатынасушы 9-шы болып Қожаниязов Айдос Нүкіс қаласынан, Өзбекстан Мемлекеттік мәдениет һәм көркемөнер институты Нүкіс филиалы студенті. Қожаниязов Айдос. Ассаламу халқым. Ассаламу общий привет, қалай? Конор деп ойлап қалдыңдар ма? Конор деп ойлап қалдыңдар ма? Конор маған бір тиын ғой атаға. Конор маған бір тиын. Конор бетіне барып айттым ғой, сен адам емессің, басыңа бір тебейін ба дедім, Қоңыр басыңа бір тебейін ба дедім, не ғой? Конорды қоядыр ғой. Мен сендерді сағынып арнайы Қазақстаннан келіп отырмын ғой. Мен сендерді сағынып арнайы Қазақстаннан келіп отырмын ғой мен, Чоп-чоп айтсаң, не болды? Қошемет қайда, қошемет, Не болды, Не ғой? Қазір. Е-майы, Жүсіп қой, Жүсіп. Алло. Ау, Жүсіп. Жапсай телефонда. Алло. Ау, Жүсіп. Иә. Концерттемін ғой, айттым ғой, Жүсіп. Ішкізбе оған, ішкізбе, ішше қуады ол, Нағал дейді, ішпесем шықпайым дей ма? Құйсын яқшы. Құйсын яқшы. Давай, Жүсіп, лыпылдама, лыпылдама, зік етем, Не ғой? Кім ар жағында, кім? Уәлібек па? Уәлібектің етінен етік, сен мұртыңна жүннаски тоқып берем қазір, барсам зік етем, Давай, Жүсіп қой. Жүсіп пен Уәлібек сәлем айтып жатыр сендерге, Жүсіп пен Уәлік бүкіл звезда сәлем айтты ғой сендерге, Бүкіл звезда сәлем айтты ғой. Қайрат Нұртастың, арнайы Қайрат Нұртастың өзі кеп айтты ғой бұлай деп.
Ассалаумағалейкум, құрметті өнерсүйер қауым. Өткенге өкінбей, болашақтан үміт күтіп жүрген жандар үшін. Деді ғой Қайрат, Қайрат деді ғой, Мен сонша жақтан келіп отырмын. Сонша жақтан келіп, міне, звездалардың сәлемін жолдап отырмын ғой сендерге. Қатя бірдеңе беріп жіберетін жас, қара тома чоп ашып, приколға, приколға, бірдеңе беріп жіберетін жасындар енді. Маған ана телевизор жетеді, маған дұрыс па? Айтсай, кім? Сен тұрш. Епті алмайды, тұрсай. Епті алмайды, тұрсай. Ойнап айтам, отыр қорған бұл. Не ғой? Не айтайын дебім? Не айтам мен сендерге басқа, Чоп айтсай, не болды, Қошемет қайда, Албырап тұрмын мен сендердің алдыңызда, Не ғой, Мақсаға, камера бар ғой, камера бар екен ғой мына жерде. Нормальный тұрай, қалай? Нормальный ма? Неден көрсете ма? Ана ниет, атыбыдан көрсетеді ғой, Онда атыбыдан көрсетеме, сәлем жолдайын, Бір сәлем жолдайын мен, халқыма. Ассалаумағалейкум, қадірлі қонақтар мен сабырлы қонақтар, ар жақтан хабар бар, жан жақты қонақтар, жас қонақтар, бас қонақтар, мейлі қонақтар мен сыйлы қонақтар, дарынды қонақтар мен қарынды қонақтар. Осы концертке ақ тілегімен қонақтар, жұбайымен, жарымен келген жұбай жоқ қызды алла деп парымен келген қонақтар. Ассалаумағалейкум десем бола ма, болмай ма? Не ғой? Мен наманды көп лыпылдап кеттім мына жерде. Не ғой Мақсаға? Если что, артта болам ғой. Телевизорды ойланып көрейік. Рахмет, сіздермен бұға Айдос Қожин. Давам етеміз енді Нөкіс қаласынан. Абдырасулиев Абдықасым. Мархамат. Өлем бар, ассалаумағалейкум. Осы форумға келіп отырғалардың баршаңызға енді мен өзімді таныстырып өтейін. Менің атым Абдықасым, Орақбалғада Тасақта тұрамын, яғни Эссерден қап кеткен жерде тұрамын. Неге Эссерден қап кеткен жерде деп атқан болсаңыз, екі ат айттым, соның екіншісіне етібар берің. Болды, Хамет түсінді деген үміттемін. Енді мен әзір сіздерге, менің бірінші атым бұл Абдықасым, екінші атым рекламалист. Сіздерге телевидениеде қойылатұғын рекламалар хақында малымат беріп өтемін. Енді хәме осы жерде жас тартымын көрсе керегі дерлік 50, 60, 70, 80, 90 адам кепті ғой сөзге. Енді осы жерге жас атыбы кепті ғой. Жас артып аққанда айта берейін. Жас артыбыда енді Nano Коврачис деген реклама бар, көрсеңіз. Ол Nano Коврачис былай басталады. Кілемдеріңізді, көрпешелеріңізді, машиналарыңызға химчистка әсеп береміз дейді. Ең соңғы сөзде отырған хәммеге ұнаса керегі сіз демаласыз, біз тазалаймыз. Бұны неге айтып атыр ол? Хәмме күнде көріп жүріппіз, біздер күлмейміз деп ойлауымыз мүмкін. Енді ойлап көрейік, 4 жылдан кейін мынандай реклама шығатын жері Nano Абитуриент. Nano Абитуриент. Сіз құжетлеріңізді бізге тапсырасыз, біз сіздің орныңызға таярланамыз, шашымыз ағарады, оққа кіріп береміз. Ең бастысы, сіз демаласыз, біз таярланамыз. Одан кейін 1 жылдан кейін оққа кірді ғой енді. Оққа кіргеннен кейін Nano оқу орайы. Сіздің орныңызға біз оқып береміз, сіз демаласыз. Одан осы енді әммеге ұнауы мүмкін, енді ұнамай қалуы да мүмкін. Nano үйлену орайы. Сіздің дедіңізде қызбенен біз танысамыз, жүреміз, көрсеміз. Ең бастысы сіздің орныңызға біз үйленіп береміз, сіз демаласыз. Осы рекламаларда көп. Енді әз дәріхана дейміз, адым жүрсеңіз базарда дәріхана. Со дәріханаларда реклама қылады. Қиямет қылып рекламаға соң көріп, адамлардың ауырғысы келіп кетеді ғой соң көріп. Барсан, мысал үшін енді Аббас Сунатиев деген хәме таниды ғой сөйді, сол рекламаға түскен енді мер аптекаға. Бұлай түскен сол жерінде Аббас ағаға бір жеріне соң беш кеттім деп қолында пакет бар, кетіп барады. Сіздің істеген саудаңыздың деп ұстаған кезде мына жерде бір қыз карточка көрсетеді. Аббас Сунатиевке қарап ыржиып карточка көрсетеді. Аббас Сунатиев сол жеріне беш кеттім, іті бара бермейді, алады мынаған түседі дейді, болды. Баратым атлайды, шынбайға барып қалады. Сол әдетін бізге беретсе де проездге эконом болатын еді. Енді сіздерге бір сұрауым бар. Әз енді қызаған кезде осы жерде қыздың үйіне, ер жігіттің үйі қалың пұл береді ғой, қалың пұл. Соны бермеудің жолы бар екен. Сол рекламасы бар, былай шыққан әз көрсетемен. Ядыңызға түссе, шапалақтай алмайсыз. Бір бала тұрады бірінші этажда. Мен сіздің қызыңызға үйленбекшімін дейді. Сол кезде папасы екінші этажда тұрып, екі қолын сабаған, екі қолым сабамас, менің даусым шықпай қалады. Екі қолын сабаған, граф дейді. Сол жерінде ойладым мен. Граф деген қыздың аты шығар деп ойладым сол өзі.
сол кезде шақырып алып мына бала кім неғып жүрді деп ұрса жақ шығар десем, мына жерге бір ит келді да тұра қойды. Сіз сол жерде этибар бердіңіз бе? Жаңа бірінші этажда тұрған бала екінші этажға өтіп қалады бірден. Оны біздер де өзі де білмейтін шығар қалай өтіп қалғанын. Сол енді айтады, сен қызыңды бақытлы қыла алуыңды испатла дейді. Сол кезде бала айтады, мен спешл 55 деген тарифтемен дейді. Болды, отырып ортада шартнама түзіледі. Енді ол неке бар ғой, енді бір жеріне мен ойладым, неке түзілгенде неке бұзылмайды. Енді ол компаниямен түзілгенде бұзылады ғой шартнама, бұзылады. Енді сол кезде әйелінің пұл таусып қалса 3 ай давамында пұл салынбады деп ойлап, енді смс былай келетін шығар, әйелінің аты Толыбаева Нұржамал болса, смс былай келетін шығар. Құрметті күйеу бала, сіздің Толыбаева Нұржамалменен түзген шартнамаңыз өз жұмағына жетті. Сіз оны сақлап қалуды қаласаңыз 23-12-2020 жылға шекем, оның есабын 50 мың сомға толтыруды ұмытпаң деп енді келетін шығар. Енді реклама дейміз осы жерде. Енді сөзімнің соңына да келіп қалыппыз енді. Бір нәрсені айтайын сөзімнің соңында. Дұрыс, сіз рекламаны көрің, күліп көрің, лекін сіздің өміріңізді біреу күліп реклама қылып көруіне ешқашанда жол қоймай. Сіздерменен болған эссерлік адам Абдықасым. Рахмет. Рахмет. Төрениязов Ерназар. Нүкіс қаласы 15 мектеп оқушысы. Ассалаумағалейкум әммеңізге, бәршеңізге жаңа жылдарыңыз құтлы мүбәрек болсын. Енді мен 10-шы класспан. Хәммезат оқудан онлайн басладық. 9-дан онлайн біткердік та. Хәммезатты онлайн басладық. Сұқ көрсетуге де енді онлайн қатынса жағадым. Енді онлайн қатынсуға болмайды деді та. Келіп қатынасуаттан енді. Енді әммемізде әзіргі күнде главный машқалардың бірі бұл маска. Мен бүгінгі әзірлерді маска арқалы айтып өте жақпан. Коронавирусты сынасаң, маска тақпай көр. Базарды бір өзің сейіл етіп көр. Алдыңнан екі гвардия жүгіріп шықпаса, бақытлы өмірге дәме беріп көр. Ойын зат емес, вирус жоқ емес, маска тақпағаларды жүрегім сүймес. Ансендік! Енді маска сатып байып кеткен ажағамыздың қосыға. Атайлап, маска саттым биыл, машын алар екен деп. Бір қарасам машын алдым ау, бір қарасам жаям салдым ау. Жаям салдым ау, маска аламан деп, маска аласам ба? Деп масканың арқасында машын жүрген ажағаламыздың қосыға. Енді қазір күнде маска деген әмменің не жүзінде бұл глобал маскалар, бұл маска. Енді құда қаласа бұл маскаларды 2021-де шешеміз деген үмітлеріміз бар. Енді маска менен мақал, заманауи маскаға арналған мақалдар. Масканың арқасында марқабай машы мінді. Маска таққан рахат. Маска шоқтың маскасы барға күлгісі кетті. Рахмет. Саламат боласыз. Болады, салыстырмалы түрде мектептің оқушысын өзін сынап көріп отыр, жақсы, ажайып. Давам етеміз енді 13-ші номерде, ажайып номер деген 13-ші номерде, енді Қытай тәжірибесі молырақ. Шоманай районы, Наурызов Мұхаммед. Мархамет. Күтіп алың, сахнада 6 жыл қатара оқудан жығылу бойынша дүния жүзлік чемпион. Байлық тола қалдасы, сауатсыздар атасы, Шоманай деген елінен мен қалбай аның баласы. Рахмет, саламат достар, және тәжейіп қостарыңыз давам етеді. Кегі елден келген інісі саламаттың атына болды. Мархамат!
Ау ма. Жаңа бір жерге кетіп қалып. Қайтамын ау. Мен киіп кеттім. Жіберің. Яқшы. Үйге де дүзге де пайдасы тимейтін балаларыңыз кеп қалды. Ассалаумағалейкум! Мінекей достар, чемпионман. Жығылу бойынша 6 жыл. Не деген уақыт мынау? Бір баланың туылып мектепке өзі баратын уақыт мынау. 6 жыл бар ғой, 6 жыл. Қайта бірақ еш орнымды ешкімге бермейге жатырман ғой. Рас, біреулер 5 жылда кіріп кетіп жатыр ғой. 4 жылда кіріп кетіп жатқанлар бар. Орнымды ешкімге бере алмай жатырман. Өзімді аутатын келіспейтін сөздерім бар сондай. Мен өмірдегі ең бір сондай бір әуметсіз адаммын. Қандай әуметсіз деп түсіндірсем екен? Мынандай әуметсізбен бір маршрутқа асығып мініп қалған кезде таңқ етіп маңлайын тұрып, ішінде деп шыдап отырасың ғой ішіңнен. Кейіннен алды бетіне отырып қалған кезде мынаяқтан проездерді береді ғой, 5 мың 10 мыңқылар ыздаш қайтара алмай албырап атасың ғой. Сондай әуметсізбен қандай мысалы бір жораңның үйіне барасың ғой, сөйтіп барған кезде үйіндегілер өздерімен өзі сөйлесіп кетеді, телевизордан қызық емес затты іләшсіз көріп отырады ғой. Мұқан шай ішесің, яқшы деп ішіп қалсаң шайың мұздай болып қалған болады ғой. Сондай әуметсізбен балыққа барғанда жораларыңмен балыққа барып отырасаң, кешке дейін ес зат ұстамай шербейді лақтырасың ғой. Сондай әуметсізбен. Негізі туылғаннан бастап сондай әуметсіз болған. Бастан айтып берейін, уақытыңыз бар ғой бәріңіздің, арқайын. Экранға уақыты бар ғой, таусылып қалып бізден басқа бір жиналысылар басшы беретін болып тұрған жоқпыз ғой. Туылмастан алдын мені мамам маған 2 қабат кезінде сондай бір келіспейтін затқа жерік болған, қасыққа жерік болған ғой. Мынандай жейтін, ауқат жейтін қасық бар ғой, серьезно, сондайға жерік болған, сөйтіп мені қыз деп ойлаған бәрі. Қанекей бір қыз туылса екен, 4 бала болды, қыз туылса екен деп, қыз болса екен деп, мағанам естіліп тұратын еді ғой. Қыз болды екен, не қылдап жатыр деймін. Әстен бір қасықты алдым. Қыз болса екен. Сондай әуметсіз болып туылған. Қыз деп ойлаған, бала болып туылған. Негізі мына 6 жылдан бері жығыла бергеннен кейін естір жақпайтын болып қалған ғой. Сезім дегенде тамырымен өліп қалған ғой олар. Сезім жоқ, жығылып десе деп жүре беремін. Жаңағыдай тілеклерден милар қабылдай алмайтын болып қалған ғой. Зиян жоқ, мұқан енді жыл кіресең десе, память недостаточно, мало памяттың жолға шығып кете бересің. 6 жыл жығылуым қиямет қызық болды. 6 жыл енді. Содан бір жығылдым деген хабарды естім. 2003-тің қызы қоңсы қыз оқуға кірді да. Қоңсы қыздың оқуға кіргенін естім. Өзі сол кезде жаңа дәмсезбей, иіссезбей ауырып жатырмын, құлағым естпей қағайды. Сөйтіп тілендім. Хабарын айттық әйтеуір. Күйіппіз. Сол кірді, одан енді жаңа кинолардағыдай болды. Үйге қонақ келіп жатырды ғой, шашу болып жатыр. Қоңсы мен мына жайда отырмын, ана киноларда болады ғой, жаңа мынаяқта үйіндегілер сөйлесіп жатады, мынаяқта келін жамалап тұрады ғой деп. Бұл фарзан тең болмайды, фарзан келіннен оғыл туылмайды деген кезде деп дивалға сүйенейін. Дейді ғой. Точно сөйтіп естіп тұрмын. Адамдар деген мынандай болмен кіріп жатыр. Мен мынаяқта деп дивалға сүйеніп жатқан. Сондай бір түрлі жағдай болды. Бір сезім деген өліп қала береді екен ғой. Қызық емес. Ішуам жақпайтын болған. Сөйт, маған көп адам айтады да, Қазақстанға не көрмейсің мұған дейді. Паңсат қылдың, болды дедім, көрдім онам. 1 жыл істеп келдім сояқта. Ақшаны жинап келдім да. 1 тиынның керек емес біздерге деді.
доллар аламыз біздер тек деп. Базардағы валютчиклер айтты да сөйтіп. Яқшы деп алмастырдым. Одан кейін бәрін қояйын дедім да, кредит алайын бір. Бизнесмен болайын, мал баған шаруашылықпен деп. Жастар ауханына бардым, бәрі өзінің қолынан келгенше жәрдем берді әйтеуір. Құдайым өзің кешірсең қатесің. Жәрдем берді жастар ауханы сөйтіп. Малды алдым. Малды баққаннан кейін мал болады екен деген ғой. Ана мал менен сөйлесе аламан ғой кәдімгі дейіне. Кредиттің уақыты келіп тұрады ғой төлейтініне. Мал сезеді соны. Қораға деп шөпті алып баратсам, тұрады күйіс қайтар егіп деп. Не алдың? Біздің ақшаны төледің бе? Я, Қытай не болып қалды десең. Содан кетіп баратқан кезде, базарға баратқан кезде де мал сөйлеп қалады. Маған бір арбадай бір шөп қайтшы деп, өзің баршы деп қаласың. Енді әлбетте оның бар. Әзіл мен негізі өмірге келгенімнің өзі үлкен бір бюджет болып келдім. Еш уақыттан налымайман, себебі Өмірбек деген ұстазым айтқан әмеше, бір жығылдың ба өмірде үстіңді қағып тұрып кете бер. Мақсатың сондай ұзақларға қой, самолет аламан, анаяққа бараман, мұнаяққа бараман, саған көрініп тұрсын дейтін еді. Жығылдың ба үстің қағып бар, саған көрініп тұрса жетсесең дейтін еді. Жығылып үстілер дал-дал болды. Айтайын дегенім, мақсатыңыздан қалмай талпыным. Рахмет. Ендігі жыл оқуға кірсем, бәріңізді шашуға шақырамын. Сенімен бірге болған Шоманай атмосферасына келген Мұхаммед Наурыз болды. Неге талай жылдарды жоғалтты, бекер кетті қаншама көп уақыт. Демек, енді өз өнермен ортаға Қанлыкөл районынан Дәулетбаев Нұрсұлтан. Рахмет. Мен Астори Шілдіханада ядым. Бағадыра қашан шықтың? Мен шілді болып қалым ба? Қатты қасық бауға. Нөкісте таксистік бар шақырдым. Қатты сам жоқ жағаларына. Қалтамда 5 мың сом бар. Қаған ақшам жетпейді. Сөйтіп не қылсам екен айдым да. Такси тоқтағанда қашаман дедім. Такси тоқтады. Дәру такси тоқтағаннан қаштым. Жүгіріп баратсам ғой. Жүгіріп баратсам мұзғадан жалып түсім. Ой, белім сынам я. Ой, белім осыдан жібар. Сақалым сынам. Белім осыдан жібар. 5 мың лira жібар. Қашып бардым ғой. Қашып бардым. Аяғымды қорғадым. Ой, мен сәтеген дедім. Скамейканың шекесінен қағайын ғой. Осыдан 2 минут уақыт беріп қалдым. Сөйтіп, жаңа таксиге қарасам, таксидан жілге қарады қалдым. Үйге барсам ама, қатыным басқаша күтіп алды мен. Ой, жілі болған байына. Сен де күнде ішесен де білесен. Шаршап кеттім ұлыма, тойып кеттім. Ал қаш! Мына ата айтсам мынаған. Оны айтқан мен пайдасы жоқ. Адам болмайды келі, жоқ. Оны олма, жіліғанаға жібер болды. Сөйтіп мені өзімі қатыным жіліғанаға жіберді. Жіліғанадан алып милиция қолыма қайырып, милицияның алдына қойды. Сөйтіп милицияның алдына бір суретлер көрінді. Милиция, айтып тұр. Оны көп адамдар суреті. Манері жазып қойды ғой. Оны отличниклер ма? Олар ма? Олар жинашылар. Олар жинашылар, контрабандашылар. Біздегі ұстатпай жетті. Ұстарды ұстасаңыз, ұстар көрсеңіз хабар берейін деп қойыппыз. Негізінде мен сау болуым керек, сен жілі болу керек. Әмесін суретке түсіріп тастамасам болады. Көй жиныма тиме? Деді де жілі мен жіліғана тауып тастады. Жіліғанада бір жілін тауып алдым. Қалай амансау? Көрінмейтін ғой. Харма. Қазақтасан ма бүгілдері? Сен жілігінсің ғой. Басын істемемесе. Мен деген жаңа түскен свежий жілімен ғой. Сен мені көп қатысың ғой. Бағадыр ашық кет, той қашан. Келді көміз бір ойын ойнаймыз. Сен басыңа деп шегін қойып тұрамын да, сөйт шөккішпен салып қаламын. Басың нормальный болады.
Желесеме басыма шегені қойып тұрып шөк кішімен орақ жақ уақытында шөк кішіге тимей қалса басым жарылады. Сен басың істейді екен ғой сен. Не дейсің? Желді қанада. Жүр, қашақ екеуміз. Қашақ, жүр. Есіктен қашақ жүр. Яғы болмайды, айнадан қашамыз. Шурик дейді, КамАЗ кеп қалады деді сама. КамАЗ келмейді, жүр, қабынан қашамыз. Қаштық, өзім ашып беремін. Мен барма, кат жоқ па мен. Шуды білемін, мен барма. Ана, дауыс, қатының дауысындай балады. Өлтіріп тастағым келеді. Өзім ашып беремін, қабынан қашып тұр. Ашылмайды екен, өзің ашып көрші. Қане қашып тұр. Бір уақытта дауысы қырғауылдың дауысы естілді. Ой, қырғауыл деп тез қашып барсақ, ойға түсіп кеттік. Ядыма түсті. Қатыным бар екені, бала-шағам бар екені, қатыным Желдіқанаға беріп жіберген ядыма түсті. Бағана таксиден қашып бартқан уақытында, ona таксиден 5000 сом қашып бартқанда, отырған уақытында 10 000 сомды бергенім ядыма түсті. Сөйтіп ойға түсіп кеткеннен кейін жаңағы қасымдағының ашу көп кетті. Сен, мына ойға сағат 3-те түсіп кеттік. Әлі сағат 5 болды. 2 сағаттан бері су ойдамыз. Болды, менің ашуым көп кетті. Былай бір-екі көреміз. Келіскені, келіспесе үйге қайтамыз деді. Сөйтіп, сонымен ойдан шықтық. Мен заңға келдім. Сөйтіп, үйден ойдан шығып кеттік. Сөйтіп, стендап шоуға келіп бізімде. Топпымен шапқыта болдым. Енді 14-ші қатынасушы еді, 15-ші қатынасушы. Нөкіс қаласынан Сағынбаев Санжар. Мархамат. Ассаламу алейкум бәрше-бәршеге. Хәммеңізді кіріп жатырған жаңа жыл байрамларыңызбен шын жүректен құтылықлап қаламан. Һәм бүткіл дүния жүзінен коронавирус ілетінің тез жоқ болып кетуін тілеп қаламан. Енді хәммеңіз сезіп тұрғандай сөзім басын коронавирустан басылайын. Мен енді өзім хәмме қатары кеш ұйқыға жатамын. Бір түнгі 2-лерде телефон шықлап, хәммеміз сондай жармыз. Сөйтіп бір күн телефон шықлап жатсам, бір телеграмда сообщениеге көзім түсіп қалды. Коронавирус туралы жазылған екен. Коронавирус ілетіне шалтыққан адамның дейді, мұрны иіс сезбей қалады, аузы дәм білмей қалады дейді. Қорқып кеттім, сразу орнымнан тұрдым да холодильникке жуырдым. Ішінде не бар? Нан бар ма, колбаса бар ма, баклажан, варенье бар ма, хәммесін дастарханға жайдым да қоқ-қою қара шайды демлеп, плотный коронавируске тест тапсырып алдым. Әйтеуір сол күннен басылып күніге бір 5-6 рет коронавируске тест тапсырушпен қарынынан білініп тұрған жар ол. Өзіне телевизордан қосып қалсаңыз, өз коронавирус туралы жаңалықтарды айтады. Коронавирустан дейді, бизнесмендер көп зиян көрді дейді, ресторан, кафелер көп зиян көрді дейді, ана адам, мына адам көп зиян көрді дейді. Расын айтсам, мен ұлыма зиян көрген жоқпан. Мен карантиннен алдынан безделінік едім, әзірем безделінікпен. Бірақ ана көрттен мамам келді да бақырып тасылады, маған разы. Сен тұр, жұрттың балалары ұқсап, базарға барып, маск сат. Маскіден қазір пайда көп кеп атыр дейді. Ал мен айтайын, бізде бір ретте маск сатып байы алмайсың. Бір оны бір шетелге Қытайға барып сата қоймасаң, бізде бетте ұлыма пайда жоқ. Бізде бетте бір рет маска алынады, қайтып тасыланбайды ол. Қайта-қайта жуылады, созылады, созылып, шарыпқа ұқсап қалғаннан кейін барып тасталынады ол. Өз біздер бетте сондай, басқа шетелдерден сөйтіп ажыралып тұрамыз да біздер. Мысалы, жаңа жыл келатыр, Еуропа жақларда жаңа жылда сауғаны сұп-сұлу коробканың ішіне орап, сөйтіп носкидің ішіне салып береді. Ал біздерде сол сұп-сұлу коробка носкиді салып береді. Соның өзіне қуанып қала береміз біздер. Және мына жаңа жылда, мына Еуропа жақларда өзінің бір ырымы бар екен. Кейінгі жылды қарызсыз, біреуден қарыз алады ғой. Сол қарызсыз кейінгі жылға өту керек екен де, күнә бола ма екен сондай. Сол үшін олар жаңа жыл жақындасқан кезде хәммеге қарызын беріп, қолдан келгенше сөйтіп жаңа жылды күтіп алады екен. Ал біздерде айырымлар не қылады? Жаңа жылға дастархан жаю үшін қоңсынан қарыз алып базарға барады. Сөйтіп екі дорожный сумканы толтырып үйіне қайтып жатқан кезде алдынан бұрында бір қарыз алған адам шығады. Сен ұялмайсың ба? 6 ай бұрын қарыз алып ең. Ау, қайтарсаң о.
О жаңа жылдың ырымы бар, кейінгі жылға қарсыз өту керек. Бершиш қарызыңды. Сол кезде анау айтады, о жаңа жыл деген, қолында 2 ауыр сеткісі бар. О жаңа жыл деген мұсылманлардың байрамы емес қой ол. Біздерге о ырым байланысы жоқ ұлыма. О беремен сол қарызыңды деп жібереді. О өзінің мұсылман екенін анау қарызын сұрап келген кезде білді да. Болмаса ана 2 ауыр сеткі сол жаңа жылға деп ақ қойған затлары сол. Және мына шетел жақларда мысалы бір танымал адамды көріп қояды ғой, бір футболист па, Роналдо ма, Месси ма деп шок болып қатып қуанып қалады былай. Бір алдын өтіп кеткен атасын көргендей болып. Сөйтіп болып деп сразу жүгіріп барады да, автограф қойып бересіз ба деп, суретке түсейік деп ыржиып сөйтіп суретке түседі. Сөйтіп оны барып Инстаграмға қояды. Сөйтіп Инстаграмда астына жазып қояды, ана адамды мақтап, ақ көңіл адам екен, жүдә бір жақсы адам екен деп Инстаграмына қояды. Ал біздерде бір танымал адамды алайық. Мысалы Мақсат аға, сіз Мақсат Өтемұратның рөлін ойнап тұрың. Мақсат Өтемұратты көріп қойды, бірақ ұлыма қайран қалғанын білдірмейді. Қайран қалғанын білдірсе бір дым көрмеген екен ғой деп ойлап қалады дейді да. Сол үшін бір күнде көріп жүрген адамдай қасына барады. Сөйтіп, ұлыма автограф деген зат сұрамайды, бірден суретке түсік деп айтады. Бір қолынан тигізбейді, оған деп түрінде бір эмоция жоқ, сөйтіп суретке түседі. Сөйтіп оны жібереді да, бұл тұра берем онысыға. Сөйтіп оны Инстаграмнан салып астына комментарий жазып қояды. Бір пәленшенің тойында Мақсат Өтемұратты көріп қала қойып, суретке түсейік деп қоймады ана жерде. Әйтеуір заттам әйтеуір мақтанып жазады. Өз айырма адамлар сондай өзі. Және біздер ертеңгі күнді жақсы көреміз да. Ертеңгі күн hamma күннен зор. Мысалы сигарет насыбайды қоя алмай жүргендер болса, болды ертең қояман дейді. Маған ұқсап бір азалмай жүрген адамдар болса, болды ертеңнен басылап тренировка істеймін, жуыраман, азаман дейді. Оқымайтын балалар болды ертеңнен басылап қалмай ма оқудан дейді. Өйтіп ертең мені жасап жүргенше, бүгін мені жасап үйрене берейік. Сіздермен бірге болған Сағынбаев Санжар. Рахмет көп-көп. Қалбаев Дәулетбай, Шыңбай районы. Бұл ақшам мүлірім, бeni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsan yıldızlar tutamaz. Bir içirum kebi dişirin közlerinden, közlerin beni tutamaz. Bu sözümben ne demek şimdi? Ya Allah deyip baslayın her bir aytkan sözümde. Tanıştırıp keteyin aldı menen özümde. Ata anam Allah'dan tilep algan oluman, kanlı eken uruğum, men Allah'ın kuluman. Düşlerimde büyürüm, kabusun olurum. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz, sen bile tutamazsan yıldızlar tutamaz. Bu sözümden ne demek şimdi? Bizim үйде 5 yıldan beri bir koy var. Aşağı, ne kısamagan bir koşkara kep ber, bolmasa meni soyup piste dep atar. Endi sizlerge bir maslahat. Bugün Құда қаласа birinchi o'rindasam sol koydu. Maqsadga soyup bereyim ba ya Yumurbekке soyup bereyim ba? Yana bir gap. Maqsad ağa, ne telefon ustamayız? Ya telefonunuz mende jur son ne amay. Assalamu alaikum. Hammaga qalaysizlar, amon esen. Densoqlar, uychilar amon ba? Endi mına kirib keltirgan жаңа жыл barchangizga qutlug' muborak bo'lsin. Ne qildingiz? Mına endi bir zat aytib ketayin. Hammangizga shundayman mına
носкиді азында деп киіп атырып, оңы қайсы, шебі қайсы айыра алмай отырасың ғой. Мына мен бір коронавирус болып қалған жерде ойлап отқан шығарсыз. Ол қорқпаң, ойымламаң, арқайын отыра берің. Арқайын отыра берің, мен туберкулезбен. Енді мына атыбы деп атыр ғой, менен бір айтып кетейін атыбы туралы. Мына мен крупный алшы, қиямет етіп. Брат, крупный алшы. Мына енді ертең құлаққа десе телевизордан шығайын деп отпен бірінші мәрте. Сол қайсы күн болады, сағат нешеде бәрі мына съемкадан кейін маған бір айтып жіберіңізші, енді ауылға бір дүбіжек шақырып қояйыншы. Мына дүбіжек дегенге яғыма түсіп кетті, айтпақшы. Қаным тоқпен істейтін дүбіжек бар, амайсыз ба? Сөйт, жаңа мына атыбы деп атыр. Мына атыбыда да қатты сүйіп көремен, сол атыбын бар ғой, сүйіп дегенде демес та, енді сүйіп көремен да. Мына үйдегілер сол атыбын көріп отырады, содан ләшістен көріп отырамын. Мына сөйт, мына атыбыда қаным мынандай дағазалар беріп тұрады ғой, қаным көбінше дағаза естімен да, содан мен бір дағаза айтып кетейін. Бір 6 комнаталы жер жай сатылады. Мына алатылар болса келіп хабарласың, құлап қалайын деп тұрып келіп хабарласың. Сөйт, жаңа бүгін мен бір зат айтып берсем болмайды да. Бақадыр аға, сізді қатты жақсы көремін. Сіздің фанатыңыз ба аға? Сіздің мына айтатын сөздеріңізді бәрін ядлап алған ма аға? Айт десең айтып беремін бар ғой. Сөйт, жаңа бір үйлену туралы айтып кетейін, Құда қаласа жақында үйленейін деп жатырмын. Сөйт, сол өзімнің жақсы көрген қызымды мамама апарып деп таныстырып, не қойым, сөйт, мамама ұнаған жоқ ол қыз. Сөйт, жаңа өзім күліп жатыр. Сөйт, жаңа мамама ұнаған жоқ, сөйт айтты. Мен мамама қарсықтым, сөйт, тап қошыне мамама ұқсайтын, мінезі құлқы бәрі мамама ұқсайтын бір қыз тауып әкелсем, папам үйден сөгім шығып кетті. Сөйт, жаңа бір зат айтып жіберейік. Сөйт, кешетті ажығам екенбіз шаңырақтан ұзақласпаймыз. Ажығамыз екенбіз бір мынандай не көріп отырық қой. Ажығамыз екенбіз бір футбол көріп отырық. Мен футболға қызықпаймын, расы ажығам қатты қызығады футболға. Сөйт, мынаяқта деп көріп футбол көріп отырмыз. Ажығам барлық футболшының атын яттан біледі. Месси, Рональдо, Суарес, тағы бір зат деп айтып отырады. Мынаяқтан жеңшем келді да, қолында шайнекті столға түрсе тұрып қойдық та. Со футболшылар таныған құрақын біздің ағайын туысқан танымайсаң, деп еді мынаяқтан баратын тұрып, не, сен ағайын туыс қалған күнде футбол ойнап жетпеді деп айтады жаңағыны. Тартпай қалды, абырай барда кете қойын. Яқшы, енді стендап туралы бір айтып кетейін. Стендап деген сөз негіз мен атыма қойылған деген стендап шоу деген. Мысалы үшін мұнда айтып берейін да. Мына сөзің тартпай атыр, қойып берші. Сөзің тартпай атыр, мұны кеме атқан? Сөзің тартпай атыр, кемейді ғой мұны. Яқшы қоял, абырой барды кете қой. Рахмет достар, сіздермен Шымбайлы Дәулет Қалбаев болды. Қатылаңызшым, рахмет! Енді сіздердің қолдап қуатлауыңызбенен бүгін біздерге микрофонлар жайып қалегенде сөйлей білесің. Бүгін біздерге азғана болса да деген сөзді орынын айту керек. Бүгін азғана болса да біздерге күлкі нәметкен бүгінгі 17 қатынасушыны ортаға мұрат етеміз. Мархамат, шапалақ, қошеметі. Стендап атты Демек, сұрау жауап ойнаймыз. Залдан сұрау, сіздерден жауап болады да, сұрау жауап. Демек, бірінші сұрау өзімнен. Жаңа жылды қалай күтіп алсаң, солай өтеді дейді. Демек, қай жерде қайтып күтіп алған мақұл? Сұрау. Жаңа жылды қай жерде қалай күтіп алсаң, тап солай өтеді дейді. Қай жерде қайтып күтіп алған мақұл? Аяр менден шундай деп сұрайды деген болса,
Sorap turman qo'ydi. So'radingiz, men ko'p puli bor, bankomatda kutib olgan bo'lardim. Salomat bo'lasiz. Mikrofonni o'rniga qo'yib javob beravering, rahmat. Bizning uy жаққа барса, Қазақстанға барса, өзім тойдырып жіберемін, ат дөшек күтесің ғой. Қалай? Нормально ма? Қошемет қайда? Рахмет. Жаңа жылда қалай күтіп алсаң, солай өтеді дейді. Қай жерде қайтып күтіп алған мақұл? Сіздер тек телевизорда бере берің, өзім оны қайтып күтуді өзім білемін. Телевизорда Зор ТВ, АТВ-ні көріп отыра береміз. Вот, хотя бы телевизор көріп күтіп алады да. КВН-ге шығып көрмедің ғой сен, сұрау жауап қоям. Бип белгілі алып алып, мен сұрауды қайталағаннан кейін жауап бер, ендігіде жақсы ма? Ендігіде қатынасып отырсаң. Мұқан, жаңа жылда Шоманайда қайтып, Шоманайда айтпан, олма, жаңа жылда қалай күтіп алсаң, тап солай өтеді дейді, қай жерде қайтып күтіп алған мақұл? Қандай ақ сөйлемдерге қойып. Оразбаева Нелюпар, 1-ші А курс агрохимиядан сұрау. Әуелен баршаңызға ассалаумалейкум. Бүгінгі қатынасушыларға үміт тілеймін. Сұрауым сынаны барады. Бүгінгі ойында кім ұтады? Мақсат аға яки бұл жігітлер? Сұрау, кім ұтады? Мынау ұтады. Прям ойладым, мынау ұтады. Сұрау, кім ұтады? Енді мына жюрилер біреулерге бал қойып жатыр ғой, сол қағазындағы адамдардың бірі ұтатын шығар. Siz do'stim. Durish javob deydi. Boya o'zi kim o'tadi? Kim o'tadi? So'rov, kim o'tadi? Xo'p, o'tishdan yo'q qo'yaylik. Boya meni hazillarim yemadi-da, bir do'mboqqina singlim haqida gapirdim. Bekor qilmay, men siz haqingizda gapirganimda o'zi lekin hammasi yeb ketar ekanligi. Ha, rahmat. Salomat bo'lsa, bo'ldi. So'raysangiz. Muxan qizlar qiziqsinayotir. Kim o'tadi? КВН-дегідей өз берсін да аға сұрауды. Muxan Тұрың, кім ұтады? Қайтылаң. Бүгінгі ойында кім ұтады? Мақсат аға ма, яки сіздер ма? Нешінші жылсыз? Мұхан, сен 6 рет жығылған бесті ол. Давай етеріз, ендік жыл кіреді. Бар ма, әзі бар ма? Yaxshi ayta beradi. Avvalambor assalomu alaykum. O'zim tanishtirib o'tsam, O'zbekiston jastlar ishlari Qoraqalpog'iston bo'limi Nukus qalasi bo'limida besbaslama bo'yicha Nukus xalq negizida To'shan Qulonjon bo'laman. So'rovim so'dan iborat. Akangiz bilan anangiz oldingizda turganda qaysisini yaxshi ko'rasiz deb so'rab berganda ne deb javob beradi bo'ladingiz? Assalomu alaykum, qalaysiz, amansiz ba? Жаңа лауазымыңызды қайтадан айтып жүресіз ба? Мынандай шапалақтан кейін жауап керек емес деп ойладым да мен. Қызық жерінде тоқтап. Енді жақсы болды. Assalomu alaykum, barchaga omad tilayman qatnashuvchilarning barchasine. Mana oldingizda turgan 3 jüri o'tiribdi, to'g'rimi? Shuning oldinda 3 baklashib turibdi. Demek sizlarga so'rov. Kecha o'tirsvaqdan kim chiqdi? Kecha o'tirsvaqdan kim chiqdi? Tayın ba? Bas. Menimше ортадағы кеше шықты ма дедім. Себебі кеше жетпей қалып кітті женешіп отырып дедім. Assalomu alaykum barchaga. Hammaga omad tilab qolaman. Sizlarga so'rovim. Koronavirusdan qutulib, maskadan qutulgandan keyin eng birinchi istaydiganingiz qanday? So'rovda aytaman. Koronavirusdan qutulib, maska taqmay yurib, orqadan yurgan kezingizda eng birinchi qilatingiz qanday? Tisimni juvам ғой mana. Koronavirusdan qutulib, maska taqmay yurganda eng birinchi qilatingiz qanday? Koronavirustың уақытында маска тағың деп айтып. Yaxshi басқа. 21-ші асырдың 21-ші жылы келатыр. Соған қандай өзгеріс болуы күтілмекте? Ташкент Ситиді айлануға
Har айлануға 10 мың сомнан беретін болған ғой. Сол бір 2021 жылда азыр har bir аяқ басқанға да ақша төлейміз бе деп ойлап отырмыз. Бұған 2021 жыл 21 ғасырдың 21 жылы қандай жаңалық қызық болады? Енді сұрауыңыз орынды болды. Көптеген іс-әләждер алып барылып жатыр, Құдай қаласа. Көріп шығамыз, үйреніп отырмыз. Көріп шығамыз. Рахмет, білдім. Рахмет, бір шапалақ қошеметтер, рахмет. Демек, АТВ телеканалында Жастар істері агенттігіменен бірге өткізілген стендап таңлауының жұмағына өз келіп жеттік. Демек, төрешілер құрамына мұражат қылсақ, бүгін кім жеңімпаз деген сұрау біздерге қызық болып жатыр. Демек, ортаға шақырамыз төрешілер құрамы. Шыразов Анвар, Абдықаликов, Икрам, Құтымұратов, Бахадыр. Фамилияңай, қып қиын. Демек, бүгінгі ойын хақында өзінің пікірлерімен бөлісетін төрешілер құрамы бастығы Икрам Абдықаликов. Әулем бір ассалаумағалейкум, құрметті күлкісүйер халық, әзіз жастар, баршаңызды бүгінгі ғажайып байрам үшін жүректен құттықтаймыз. Міне Өзбекстан Жастар істері агенттігі Нүкіс қаласы бөлімі тарапынан АТВ телеканалымен біргелікте ажайып жоғары әмірге асылмақта. Бұл стендап, яғни жеке халда күлдіру. Бұл жастар өзіміне дұрысымыз білдірем, себебі жеке халда халыққа күлкі інәм ету, халықты күлдіру аңсат нәрсе емес. Сол үшін барша қатынасушыларға бір қошамет болса, меніңше мақұл болады. Рахмет. Енді бұл таңлау жұмақтарына келетін болса, қазір төрешілер құрамымен ойластық. Меніңше бұл әрбір сол қонақ құрамдегі таңлауда айтып өтеміз. Бұл таңлауға негізінде төрешілер құрамы керек емес. Себебі бұл жерде әмме халық кім қайтып шығып жатырды, кім күлдіріп жатырды, бұны айқын біліп тұрады. Бұл ешқандай бір химиялық мәселе емес. Сол себепті біздердің бір әділ бақылауға әрекет еттік. Меніңше сондай нәрсені әмелге асыра алдық. Командалар сол сахнадағы жастардың шығуларына келетін болсақ, бұл жерде көпшілік қатынасушыларға тайырлықтың аз болғандығын көріп отырмыз. Себебі бұл жерге шыққаннан кейін қандай да бір уақияға байланысқан 5 минутлық әзіл болу керек еді. Бұл жерде енді биатлон деп отырыпты, анекдоттарды жинап айтып отырыпты. Сол квенчиктердің тілімен айтқанда бір тақланған бір әзіл болу керек еді. Барлық қатынасушыларға бірінші мәрте болғандығы себепті кемшілік болған болуы мүмкін. Кейінгі таңлауларда бұндай қате кемшілік болмайды деп үміттеміз. Әмеге міне жашып көреміз. Анвар Шыразов, Жайқын Көбен командасы. Әулем бар, ассалаумағалейкум, құрметлі жастар, құрметлі меймандар. Баршаңызды біріншіден кіріп келатырған 2021 жаңа жылменен құттықтаймыз. Райым жұмысларда, оқуларыңызда табыстар болсын, шаңырақтарыңызда тыныштық болсын, ауызбіршілік болсын, берекет болсын дайым. Райым міне әмемізге мәлім, енді баста сияси прологпен қыла берейік. Осы жыл аңсат жыл болған жоқ мемлекетіміз үшін. Тек мемлекетіміз үшін емес, дүния жүзі халықтар үшін аңсат жыл болған жоқ. Бірақ дегенменен біздің сондай бір мәрт халқымыз сондай қиыншылықтарды жеңіп, біргелікте сондай жыл жұмағын біргелікте өткеріп жатырмыз. Сондай күлкіменен жұмақлап жатырмыз. Құдай қаласа күлкіменен басылап, өзіміздің бір позитив кейпиятымызды жойтпаймыз деген үміттеміз. Баршаңызға және бір мәрте рахмет. Демек, АТВ телеканалы стендап таңлауы жеңімпаздарын анықтайтын уақыт жетіп келді. Мархамат, жеңімпаздарға. Пайтақ жастары фестивал шеңберінде қабілетлі жастар арасында өткерілген стендап қонақ жастар таңлауының Нүкіс қалалық біріншілігінде 3-ші орынды иеленгендігі үшін Қалбаев Дәулетбай диплом менен һәмде естелік сауғасы менен сыйлықталады. Бүгінгі Пайтақ жастар фестивал шеңберінде қабілетлі жастар арасында өткерілген стендап қонақ жастар таңлауының Нүкіс қалалық біріншілігінде сыйлы 2-ші орынды иеленгендігі үшін Наурызов Мұхаммед диплом һәм естелік сауғасымен сыйлықталады. Пайтақ жастары фестивал шеңберінде қабілетлі жастар арасында өткерілген стендап қонақ жастар таңлауының Нүкіс қалалық біріншілігінде сыйлы 1-ші орынды иеленгендігі үшін Сипатдинов Алпамыс диплом һәм естелік сауғасымен сыйлықталады.
Қарақалпақтың юморын, Қарақалпақ сатирасын көкірегі көтеретін ажайып бір таланттар өсіп жатырғанның куәсі болдық. Біз бұндан жүдә қуаныштымыз. Алпамыз бағана бір неңді айтып ең, мына көтере алмай қалатын шығармыз деп телевизор. Ал үй толмай қалатын шығар. Енді алдың енді сезімдер қандай расын айт. Мен әкеме сауға айта жақпын. Папама сауға айта жақпын. Сол жыл үйде ремонтлатып едік те, соған телевизор керек отырады. Бірақ мен сіздерді 25-лік телевизор береді дегенмін, 32-лігін болады бірақ. Құрметті жастар, тамаша көйлер, күлкі сүйер, күлкі шайдалары ұсынуменен Жастар істер агентлігі hamda ATV телеканалы біргелікте шөкілместірген стендап таңлауына жұмақ жасаймыз. Жаңа жыл жақсы кепетті күтіп алың, таза жылда көріскенше, қош, сау, саламат болың. Диққаттан үшін рахмет.